Сәлем, достар! Бүгін біз 99 күн орманда ойнайтын боламыз. Ең алдымен өзімізді таныстырып кетсек, менің есімім Анель болады. Менің атым Артур. Иә, бұл билеп тұрған, ол менің інім Артур. Достар, біз осылай қазір. Ой. Ол кім? А, достар, обновада біз осы, короче, бір жарғанат па, бұл оленді осылай құлатып өлтіріп кеткен. Біз осы оленді емдеуіміз керек. Достар, мне очень смешно, мына аяғы дірілдеп жатыр ше. Біз ең бірінші уголь іздеу керекпіз. Так, уголь қайда? Біз ең бірінші угольді алдық. Ей, алынсай. Енді осыны бүйтіп срубить етеміз. О, уже ночь приближается. Так, біз костер аламыз. Аналардың барлығын осылай, осылай саламыз. Саженцалардың барлығын біз бір жерге өсіреміз, себебі ол бізге жаңағы не істеуге керек. Ну, база құру үшін немесе жаңағы болады ғой андай. Типа істейді ғой. Иә. Бірақ ана рамға біз ұстап қалмау керек. Если рамға ұстап қалсақ, ол біздің үлкен мүйіздермен біздің осы нелерімізді бұзып кетеді. Біз бірінші осы үйді лутаться етеміз. Осылай. Мен ағаштарды алдым. Стульчик, ағаштар. Менде револьверный патроны. Достар, біз, короче, біз бірінші ойнағанда, оның алдында біз ойнап жүрдік. Содан кейін біз осы бір база соғып едік. Сол қайтадан ұнайды, ұнады. Соны қайтадан салатын боламыз. Сен жақтан, ой, кірген жоқсың ба, не? Шақ. Ана волктан қорқып тұрмын, достар. Мен осы үйді жақсы көремін, бірақ волктан қорқамын. Так что қазір өлтіріп болғаннан кейін, достар, мен мына волкты өлтіремін дегенше өзі осындай жартақпын қалдым. Так что дальше тонай береміз. Іштеріңіз пыспас үшін скорость көбейтемін. Достар, бізге бандаж табу керек. Мен жаңағы өзгелерден естігенім бойынша, мына жаңағы олень бар ғой, соған екі бандаж табу керек. Потом екі бандажбен біреуін аяғын құтқарамыз, лечить етеміз, потом екіншісін мүйізін істейміз. Достар, еще менің қарным ашып жатыр. Мен де. Ты голоден дейді. Давай, Артур, сен тамақ жина, мен Сосын ағаш. Иә. Мен ағаш. Так, мына жаққа саламыз. 99, 99, бош, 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 Артур. Бір ғана ағаш керек, бір ғана 99 уровень. Так, тез, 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 осылай срубить етеміз ағашты. Тез, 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 тез. Бір жаман жері осы, иә. Бір жаман жері осылай істеп қалады. Все. Істедік, тамақ берші. Тамақ. Достар, қарнымыз ашып жатыр. Саженцалар жатыр екен. Саженцияды бір жерге өсіру керек. Тек қана олень осылай, менде бір сұрақ болып тұр да, достар. Осы бізде ең басында олень болды. Содан кейін сова қосылды, содан кейін рам қосылды, иә. Енді сол сова қаяққа жоғалып кетті, менде сұрақ. Блин, оленьге жаным ашып жатыр, достар. Ту, неге сен голоден дей бересің? Қарным тез ашады. Неге екенін білем. Бірақ мына спринт дейтін кнопка бар емес пе? Соны басып қайта-қайта жүгіре берсең, ол осы жүгіргендіктен қайта-қайта жүгіре бергенде, мысалы, біз шаршаймыз ғой шын өмірде де. Бұл да солай. Сен шаршайсың, из-за этого сенің қарның ашады. Ой. Так, достар, бұл жерде ешнәрсе жоқ. Ешнәрсе көріп тұрған жоқпын. О, міне Марсель жатыр, осылай көрдім, достар. О, морковь. Достар, көрдім. Достар, мына жерде Марсель. А, вот, алдым. Так, достар, бізге кроличья нога табу керек. Сосын біз хороший топор алып аламыз. Бұл екінші. Жоқ екен. Ой, достар, бізге әлі жаңағы торговец меха келмейді екен әлі. Мә, мә, молотпен не. Мен естігенім бойынша, короче, міне осы жерде бүйтіп қарап тұрсақ, андай, ой, ана олень аяқ екен, андай жарғанаттың көзі тұрады осы жерде, осындай жерлерде, міне. Короче, сосын мына оленьді біз тамақ беру керекпіз, ол оянғаннан кейін. Сосын ол барып, ана жаңағы кім бар емес па? Жарғанатқа барып, короче, жарғанатты отомстить ете ма, сондай ғой. Мен жақта сундук көріп тұрмын. Ой, так, Артур, қай жердесің? Артур кое что-то көріп қалыпты. Достар, мына қараңдар. Ой, мән бермей ақ қояйық. Таң атты, таң атты. Достар, мен қалай өлтіріп жатқанын көрдіңіздер ма? Так, бізге, короче, дальше лутаться ету керек. О, достар, карнавал, карнавал, давай кетіп барамыз. Қармаш. О, достар, маған револьвер берді. Мен карнавалға кеттім. Күтші, күт. Достар, бірақ менде тамақ жоқ. Кім? Нелерін, тамақтар. Мынаны осылай өлтіреміз. А мен күтке барамын. Осылай өлтіріп, өлтіріп, оның тамағын аламыз. Тамағын алдым. Күт, күт, күт. Сен ойнай бер, мен баскетболды ойнаймын. Короче, мен осы ойын ойнаймын бірінші. Ойнамаймын мен, ойнамаймын. Карнавал. Ойнамаймын, ойнамаймын, достар, мен вообще ойнамаймын, болды, все. 97. Көңілім қалып кетті. 97 тастан бар. Тастамаймын мен. Кім айтты тастайды деп? Альфа. Ну, онда өзіміз істейміз. Кіріп бара жатырмыз осылай. Кіреміз до конца. Не шығады екен бізге? Достар, қараңдаршы, осы жерде логика түсінбедім да. Ана жаққа олень жүгіріп кетті, иә. Бірақ олень ана жақта типа жарақат алып құлап жатыр. Так что қалай ол жүгіріп кетеді? О, Зеле. тыквенный пирог берді маған. Это что? Ой, тупик. Онда былай барамыз біз. Осындай кезде алдымыздан жаңа не шығып қалуы мүмкін ше? Е, мен андай сундуктар ашу үшін баратынмын бұл жақтарға. Негізі бармаймын мен. Ойбай. Енді ол қайтатын жер ана. Біз не істеп? Выйти из лабиринта деп тұр ғой. Ну, ана спавн жететін жер ғой, айналып келдік. Что-то басым істемей қалды. Иә. Енді қаяқ? Мына жақ па? Еш жақ. Так, осылай барай. Ой, тупик. Мен. Достар, ана лабиринттен басым айналып кетті уже. Онда былай барады екенбіз біз. Қазір алдымызда явно бір волк шығады ғой. Достар, мен тыквенный пирогын жеп аламын. Ойбай! Жүз жүгіріп кеттім, достар. Осыны аламыз. Ойбай. Көрдіңдер ме, волк шығып қалады осылай. Кей кезде альфа волктар шығып қалады. Ол қиын. Тыква! Не, достар, біз волкпен төбелесеміз. Осылай алып аламыз тамақтарын. Тыква толы. Сен қай жаққа кеттің? А, міне келе жатсың. О, достар, осы кезде қазір бізге волктар шығып қалуы мүмкін. Достар, айқайлап кеттім. О, прям өте қатты шошып кеттім. Қайда жоғалып кетті олар? О, маған осындай, аты не мынаның? Осындай штука берді. Шық, шық, шық. Қаш. Достар, қашамыз. Ана жақта еще бізде культисттер бар. Еще бізге бандаж түскен жоқ. Так, өлтірдік. Екіншісін өлтіреміз. Жоқ. О. О, менде мына штука бар екен ғой, не үшін мен өйтіп қиналып жатырмын? Штуканы беріп тұр. Білмеймін. Есімде болды ғой. Да, ашамыз. Мен айтпақшы. Мен бала құтқарып кетемін, бұл кипаны. Ана неге алып келдің? Ананы. Маған вампир ұру керек па бірдеңе? Осылай, осылай істейміз, Е, достар. міне тірі ғой мынау, е, өтірік, өтірік мынау. Қара. Мә, достар. Артур бір күшті зат ойлады, қараңдар. Фонарикті алып, бүйтіп. Қараңдаршы. Мына бетін жабады екен ғой. Жаным, бірақ олень аяп кеттім сені. Мен аямаймын оленьді. Ұрырса, иә, достар. Жаным, аяйым. Қатты жаным ашып кетті. Мә, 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 достар, мә, мә, мә. Баланы құтқарамыз. Алдық. Так, сундукты ашамыз. Сундуктың ішінде не бар екен? Ой, бұл хороший мешок. Бар ма сенде хороший мешок? Бар ма? Мә, достар, мен дейтін қарным ашып кетті. Еще мен бір нәрселер алып келдім, міне, сагым келді. Осы барлығын лақтырамыз. Достар, мен өліп жатырмын. Азайып бара жатыр. Мен мына шкураны ешкімге бермеймін. Менде даже кроличья нога жоқ. Саған не керек па, Анель? Шкура. Ой, достар, кетіп қалды. Онда мен мынаны өлтіремін. Жоқ. Так, достар, не істейміз, не істейміз? Достар, төбедегі сообщениелерге мән бермейміз. Так, ағаш керек бізге. Ей, мен де азайып қалдым да, мен не істеймін? Не азайып қалған? Мен азайып қалған да. Артурның альфа менікі. Тиме. Ема? Жоқ, мынау не вообще, киім тастаймын. Күшті ғой. Білмеймін, дым не істемейді, наверное. Достар, егер де сіздерге видео ұнап жатса, лайк басып, комментке өз пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Және де міне, осы Артурдың үстіндегі осы мынау вампирдің киімі. Бұл нені білдіреді, бұл не істейді, қандай пайдасы бар, осыны, пожалуйста, комментке жаза кетсеңіздер болады. Біз түсінбей жатырмыз. Так, Копия бар ма сенде? Жоқ. Мен картаны. Мә, достар, біз картаның осы мына жағы дым ашылмапты. Біз қазір барып қайтамыз. Не керек? Ой, достар, қараңдар. Бұл не деген? It's always watching. Ол саған үнемі қарап тұр дейді. Не ол? Білмеймін. Ол саған үнемі қарап тұр дейді. Жаңа не жазылып тұр солай. Так, не қарап тұр екен маған? Достар, мына қолмен апарамыз. Қаяқтан оқыдың? Ана палаткадан. Так, дальше үйге барамыз, все, болды, костерға барамын. Тонамын. Ема, достар. Қарным аш, достар, мен өлуім мүмкін. Жоқ, достар. Жоқ, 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 достар, өлем, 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 өлем. Достар, қараңыздаршы, өте әдемі болып айналам қоршалып қалды, иә. Мен қасымда бандаж жатыр, бандажбен құтқарсам или құтқармай ақ қой. Бұны шешім бар. А, міне. Достар, мен телефон қатып жатыр. Мезі, мезі. Ален, жаным, тұра қойшы. Достар, менде қатып жатыр. О, достар, Ален көзін ашты. Ай, қорқытпай ақ қояйықшы. Так, біз Аленге тамақ апарамыз. Ой, мен, достар, өзім аш екенмін. Вот это шутка. Так, достар, біз қайда жаңағы күндер? Оянда біз Ален тамақ. Ален, не, ягодка жей ма? Тұрды, тұрды, тұрды. Ален ягодка жей ма? Тұрды ма не уже? Тұрғыздым. Туф. Бүгін не ма? Торговец меха келді ме? Ален, қорықпашы, құдай. Қорықпа, қорықпа, қорықпа. Достар, альфа волктар келген. Бам, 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 бам. Өлтіреміз, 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 достар. Все, өлтірдік. Олень, жаным, тұр. Мә, иіске. Все, иіске, достар. Иіскелейін деп жатыр. О! Так, біз осылай тастағаймыз. Ой. Так, грозы, грозы, грозы дейді. Біз уточка молния саламыз. Ой, темір өте көп. Ой. О, достар, қараймыз. Осы жерде қазір олень шабуыл жасайды кімге? Жарғанатқа. О, өте әдемі кетіп жатыр, достар. Оленьнің көзі қызарып кетті. Ой, жақын, ей, тиіспей ма? О. Достар, ой. Мә, достар, мен қыпым өте аз. Мына оленьнің тырнағанда ғой. Мә, достар, мен екі молния салып қойғам. Ал қазір біз тағы Топор! О, Артурға неден сундуктан сильный топор түсіпті. Ал бізге не түседі екен? Еще біз мен яқты ашпадым, достар. Или аштым, аштым. Міне, достар, осы үңгірдің ішінде золотой сундук, осындай сундук болады, короче. Мен андай нелерді алдым ба? Розовый. Маған гигантский мешок. Спасибо. Так, тамақ. Тамақ. Тамақ жинау керек бізге. Бам. Ойбой, неге бірақ қана ой, мен жеп қойдым ба не? Ойбой. Достар, завидую Артурға. Всегда осындай бір нәрселер береді әйтеуір. Біз осылай үй салдық еще. Бұл, короче, АФК база ғой. Өйстіп кіресіңдер ішке. Ой, ой, ой. Кешегінің базаны білесің ба? Біз мына жаққа өйстіп саламыз. Достар, Артур, мен мына жақта, короче, кроличья нога, бәрін қоямын, салма, тиме, иә, иә. Короче, саженцы аламыз, саженцы сразу өсіреміз мына жаққа. Бүйтіп төрт үш қылып өсірейін ба? На, мынаны сындыршы, ана. И ол жаққа емес, мына жаққа ше. Мына жақта уютный болып тұрады. Мына жақта уютный болып тұрады. Қақта? Мен жақта. Өйстіп тіке ексең, уютный. Ана, сен этот кроличья нога алдың ба? Иә, саттым. Шкура волка. Иә, алдым. Айтпа болып тұқымдан. Так, дальше өсіреміз. Все, все, енді базаны істегенге дейін көрсерміз. Достар, бізге культистер келе жатыр. Біз осылай жүгіріп жүреміз. Ал Алим болса, бізге келіп көмектеседі. Иә, міне, қазір, достар, олень келу керек. Так, қайда олень? Олень, нелер? Міне, бұл жерде бізде 68 ағаш, 65 темір екен. Арасы үш не екен, үш темір керек. Ане, олень келе жатыр, достар. Ой, менің артымнан болып кетті ғой. Ой. Деп осыны басқан. Олень светтен қалай, в смысле, фонариктен қорықпайды да? А фонариктен қорқады да, мына оттан қорықпайды. Бұл қалай? Е, мына, мына, мына. Включай, включай. Мә, олень, кетші бар. Ты мешаешь. Олень келіп, бүгін өзім де еске. Достар, сол культистердің жартысы қорқынды келтіреді ше. Мынау что за жартысы мынау? Достар, Артурға, не, Артурға мутация жүр, ал оған уже Рам барған екен. Рам кім екенін білмегендер, ол ана мүйізі бар бұғы. А, тоже, короче, сондай. Білмеймін, аты неге Рам екен. Достар, бізге енді верстак крафтить етеді. Көрсетілген. Біз осындай, не мынау, горшок с посудой аламыз, потом ферма аламыз. Ну, екі ферма алдым ба мен? Әкел, мен аламын. Екі ферма алдым. Нормально. Тағы біреуін ал, тағы, тағы. Біреу? Мен соған, мен соған әкел. Неге? Мен соған. Беш, мен соғайыншы. Мен соғайын. Кішкене дәл сондай қылдырамын. Короче, Бе, нәрсе соғамыз. Мына жерге енді тушенка. Да. Ну, менде молоток бар ғой, мен оны қайтадан ала аламын. Бізде не бар? Олень голоден сейчас. Қай олень, олень голоден? Мен что-то Рам, түсінбей рам, жатырмын. Рам. Еще менде 123 не екен. Так, достар, менде қатып жатыр. А, темірді не істеймін мен, достар? Факел алайын ба? Достар, мен. Панель усиления дейді. Не алсам болады, достар? Хорошая кровать алайын ба, Артур? Кровать. Или мындай алайын ба? Верстак для. Хорошая кровать алайын, достар. Пока что кроваттарды мен осы верстактың артына жіберемін. Винтовка жоқ менде. Достар, біз осы ойынымыздың екінші частын күтіңіздер. Біз екінші часть алатын боламыз. Өйткені осылай болайын деп тұр, так что екінші часть алатын боламыз. Күтіңіздер сол екінші частты.